Құрметті көрермен, қазір біздің студиямызда облыстың штаттан тыс бас эпидемиологы Марал Қадыр. Марал Жұмабекқызы, студиямызға қош келдіңіз. Алғашқы сауал, республикамыздағы жалпы біздің өңірдегі эпидемиологиялық жағдай қалай? Қандай өзгерістер бар? Эпидемиологиялық жағдай Маңғыстау өңірі бойынша кешегіден өзгеріс болған жоқ, тұрақсыз деп бағаланады. Сол зертханалық жолмен анықталған бір ауруымыз, сосын оқшаулау госпитальінде жатқан 30 адамымыз және провизорлық госпитальде жатқан 40 адамымызды бақылау жүргізіп отырмыз. Ал республика деңгейіне келетін болсақ, эпидемиологиялық жағдай өте қолайсыз деп айтуға болады. Бүгін республика күннен күнге өсіп жатыр. Кешегі осындай уақытпен салыстырғанда 37 ауруға артып отырмыз. Қазіргі таңда республиканың барлық аймағында да осы коронавирусты инфекция жұққаны тіркеліп отыр. Стационардан емделіп шыққан 29 ауруымыз бар. Ол да енді біздің жетістігімізді есептейміз, аман сау шыққан адамдарды. Өлім жітім сол үш адамымызбенен. Қатаң жатқан ауруларымыз басқа өңірде бар. Республика көлемінде 29 адам емделіп шықты деп атап өттіңіз. Қандай ем қолданылады оларға? Осы індет басталғаннан сол практика жүзінде оны емдеп жатқан ең бірінші Қытай республикасындағы Ухан қаласындағы қолданылған практикадағы вирусқа қарсы противовирусный препараттардың түрлері анықталды. Біздің министерлігімізде осы препараттарды жедел қол жеткізіп, барлық облыс аймақтарында дәрі сақтау қоймаларына әкеліп толтырып қойды. Сол бар препараттарымыз бүгінгі таңдағы ең тиімді коронавирусты емдеуге тиімді деген вирусқа қарсы препараттарменен барлық өңірде емдеу жатыр. Бірақ бұл зерттеу жұмыстары жалғасуда, әлде де Америкада, Европада, басқа жерлерде де әлде де болса жақсы тиімділігі бар препараттарды іздестіру үстінде. Түсінікті. Коронавирустың алдын алу және індетке қарсы шаралар қандай бағытта жүзеге асып жатыр? Енді біздің өңірімізде сол 27 наурыз күні тіркелген бір ауруымыз, ендігі мақсатымыз біздің шет жерден келген адамдарда жедел сол вирустың бар жоғын анықтау үшін оқшаулау госпитіліне жатқызып, сырттан келгендерді олардан зертханалық тексеруге анализ алып бақылау үстіндеміз. Сонымен қатар бүкіл аудан, қала, ауылдарда ОРВИ немесе ЖРВИ, тұмау, грипп ауруларының белгісі бар ауруларды ерте анықтап, бәрін провизорлық госпитальге әкеліп, оларға жедел диагностика жүргізудеміз. Үйде ауырып қалған адамдар, егер ол коронавирусты болса, әр қарата ол асқындырып алмас үшін, қазір ауруды белсенді алықтау бағытында жұмыс жүргізілуде. Бұл жұмысқа бүкіл емханалар жұмылдырылған, жедел жәрдем бригадалары жұмылдырылған, ал ауруханалар оларды қабылдап, емдеуменен айналысуда. Бүгін 3 сәуір біздің облысымызда, яғни өңірде карантин жарияланды. Карантиннің алғашқы күні қалай өтті? Өңір халқына, тұрғындарына қандай кеңес бересіз? Осы облысымыздың бас санитарлық дәрігерінің 7 қаулысы карантинді жариялау жөнінде алдын ала хабарланды. 1 сәуірден бастап, өкінішке орай, біз халықты соған психологиялық, практикалық жолда дайындау үшін көп жұмыстар атқардық. Бірақ әлде де болса кемшін тұстары бар, сыртқа шығып кетіп жатқан, білмей жатқан тәртіпті бұзушылықтарда кездесіп тұрады. Енді әлде де ескертетініміз, бұл карантин республика деңгейінде немесе облыс деңгейінде не үшін жарияланды? Ол адамдардың арасында қарым-қатынасты шектеу. Вирус қалай беріледі? Адам мен адам қарым-қатынасқа түскен кезде беріледі. Олар менен ауа арқылы, қарым-қатынас арқылы және әртүрлі тамақ су жолдары арқылы таралады. Сондықтан да қарым-қатынасты ең басты шектеуіміз керек. Қаулыда өте анық жазылған, кімдерге рұқсат етіледі сыртқа шығуға? Ол медициналық көмек көрсетуге, аурухана, емханаларда жұмыс жасайтындар, бригадалар, осы төтенше жағдайға қосылған мекемелер ғана жұмыс жасайды және халықты қызметпен қамтамасыз ететін азық түлікпенен, немесе дәрі-дәрмекпенен, тағы да басқа жуыс, су, жылу сияқты коммуналдық қызметтерді беретін мекемелер ғана тіршілікті қалыптастыратын рұқсат етілген. Соны қатаң сақтауымыз керек. Осындай республикалық деңгейде хабарланып отырғандықтан оны сақтауға тиістіміз. Ол біздің тұрғындарымыздың денсаулығы үшін, өмірі үшін беріліп отырған шара. Көршілес Атырау облысына қарасақ, бүгінгі таңда 20 ауру тіркеліп отыр.
Біз 20 емес, 2-ші ауруда тіркетпеу үшін барлық шараны қолымыздан келгенше жүргізіп отырмыз. Соған тұрғындардың түсіністікпен қарауын біз сұраймыз. Үйде болған жағдайда қандай шараларды атқаруымыз керек? Үйге бөтен адамның келмеуі, басқа үйлерге өздерінің бармауы, тамаққа дәріханаға шыққанда жеке-жеке бару, көпшілік орынға барғанда маска киіп жүру, мүмкіншілігінше қолғап киіп жүру, медициналық. Сосын адамдармен тығыз тұрмау, тез заттарын алып үйлеріне барып оқшаулану. Үйде күніне 2 рет ылғалды тазарту жұмыстарын жүргізіп отыру, мезгіл-мезгіл қолдарын сабындап жуып отыру, есік тұтқасын, сырт кесіктерді мезгіл-мезгіл дезинфекциялық сүртуменен, жуыменен айналысып отыру керек. Себебі ол тығыз қарым-қатынас арқылы сырттан келеді бізге. Сол үшін шектеу беріп адамдарды үйге отыруға мүмкіншілік жасап отырмыз. Сосын кез келген жағдайда қызулап қалса, тамағы ауырса, өкпесі қысып бастаса, жөтеліп бастаса, ондай жағдайда емханаға барудың қажеті жоқ, жедел жәрдем шақырту керек, немесе өзінің учаскелік телімдік дәрігерлермен хабарласу керек. Терапевтке, жаңағы жанұялық дәрігерлерге, немесе жалпы тәжірибелі дәрігерлерге дейді. Емханаларда да мобильді бригадалар бар қазіргі жағдайда. Жедел жәрдем үлгермей жатқанда олар да өздерінің көмектерін ұйымдастыра алады. Ең бірінші оларға диагнозын қою денсаулығы бойынша, сосын жаңағы жедел респираторлы вирусты инфекцияға, гриппке немесе коронавирус инфекцияға келетін клиникалар болатын болса, жедел провизорлық госпитальге апарып, оларға тесті емін жүргізеді, емнен бұрын зертханалық тексеруге анализдер алынады. Біздің мақсатымыз ауруды ерте анықтау және оның асқынуына жол бермеу. Жақсы, Мұрал Жұмабекқызы, студиямызға келіп сұрақтарымызға жауап бергеніңізге рахмет, жұмысыңызға табыстар тілейміз. Құрметті көрермендер, сақтық шараларын барынша сақтап, үйден шықпауға тырысыңыздар. Елімізде тек жақсылық болғай.